Абай атамыз болмасаң да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз дейді. Ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз дейді. Бірақ не істе дейді? Сол жолға қарай тырыс әрекет жаса дейді. Сондықтан не істейміз бауырлар, бізде осындай жақсы орталарға барынша әрекет жасаймыз. Енді мынау заман ауыр болып тұрған кезде мешіттен мүлде үзілмеңіздер ағайындар. Мешіттен вообще үзілмеңіздер. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қиямет күні 7 топ бар деді, Алланың аршысында. Адамдар қиналып жатқанда демалады деді. Олар біреу кімдер деді? Жүрегі мешітке байланғандар деді. Көрдіңіздер ме? Жүректі мешітке байлау қазіргі заманда вообще қатты керек болып тұр. Сыртқа шықсаң біттің өйткені. Мешіттер остырғанда Нұх пайғамбардың кемесі сияқты болып тұр. Арман Бердалин ағамыз айтқандай. Нұх пайғамбардың кемесі сияқты. Мінгендер аман қал, кіргендер аман қалады дейді. Сыртта қалғандар суға батып кетеді дейді. Және дейді, ғалымдарымыз айтады. Әл-муъмину фил масджид кәс-самаки фил ма'i дейді ғой. Момын мұсылман мешітке кірген кезде судағы балық сияқты ләззат алады дейді. Вәл-мунафиқу фил масджид кәт-тайрик фил қафаси дейді. Мұнафық 200-ді мешітке кірсе, қапастағы құс сияқты ұрынып тез-тез шыққысы келіп тұрады дейді. Сондықтан осындай қиын заманда бауырлар, аз айт, көп айт, жақсы орта қалыптастыру керек, жақсы ортамен бірге болу керек. Жақсы орта қайықта, жақсы орта Алланы еске алатын жерлерде.